Женістің 78 жылдығына ора Иван Шухов атындағы қалалық кітапханада «Омытуға болмайды» атты жиын өтті. Шара басталмас бұрын жиналғандар соғыста ажал құшқан адамдарды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Кейін женіс туралы ән айтылып, қойылым сахналанды. Өнер көрсеткен Николай Погодин атындағы облыстық драма театрының актерлері. «Жив остался, не горюй, это малый сабантуй. Отдышись, покушай плотно, закури и ус не дуй. Уже, брат, как минометный вдруг начнется сабантуй». Жастардың өнерін Ирина Сидельникова тамашалап отыр. 87 жастағы кейуананың тағдыры сан қилы. Ол небәрі 5 жасында ата-анасымен Ленинград қаласында жаудың қоршауында қалып, 900 күнге созылған азапты бастан кешкен. Сөз берілгенде жерлесіміздің көзіне еріксіз жас келді. Здесь госпитали были в Петропавловске. Здесь вот старая областная больница. Здесь вот сейчас вот те вечный огонь стоят, знамена. Здесь похоронены те бойцы, которые не смогли выжить. Жиынға облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері, Ұлттық Ұлан академиясының курсанттары және жасарбас клубының өкілдері қатысты. Кітапхана ұжымы жеңіс күні қарсаңында осында жиындардан бөлек ардагерлерге құрмет акциясын өткізу дәстүрге айналдырыпты. Бұл шараның мақсаты осы Ұлы Отан соғысы кезінде қаза тапқан және бүгінгі күнге жете алмаған ардагер жауынгерлерімізді еске алып, олардың есімдерін және ерліктерін өскелең ұрпаққа түсіндіріп, адамгершілік, ұлтшандылық сезімдерін тәрбиелеу. Кітапхананың кіреберісінде соғыстың мәңгі беттері атты көрмеде қанат жайыпты. Онымен кез келген адам таныса алады. Гүлден Сембаева, Азамат Баймұқан, МТРК.